Сәлем достар, сіздермен бірге Аза KZ. Бүгін жаңа видео түсіретін боламыз. Бұл видеода Free Fire деген ойын. Енді біз осы ойында кішкене білмеймін, солода ойнайтын боламыз. Ал кеттік ал. Ал қараймыз. Кім Free Fire деген ойынды ұната, сол лайк басып, каналға подписаться етіп кетсін. Және де тағы да 20 лайк болса, мен ары қарай не қайсым бар? Ары қарай тағы да Free Fire деген видео шығарамын. Солодан ойнайық, иә? Кел солода ойнайық. Естіп жүре берейік. Ал достар, міне күтіп жатырмыз әлі. Қазір шығады. Мен Wi-Fi-мен отырмын. Өзімнің үйімдегі Wi-Fi. Beeline деген. Блин. 999 топ қала береді. Хуф, достар, мен қағып бер. А! Блин, осындай кезде заттардан ұмытпаймын. Блин. Қазір мені әпкем шақырып жатыр. Блин, туф, бір надоело осылай. Неге ше? Қазір. Ал міне қазір біз осы Free Fire'да түсіргеннен кейін енді кішкене ютубпен қоштасуға тура келеді. Өйткені мен кішкене видео түсіретін құралдарым дұрыс жасамай жатыр. Кейбір жерде қалып қала береді. Сондықтан кішкене Wi-Fi, ой, ютубпен қоштасуға тура келеді. Бимасакиға барайық, иә? 1, 2, 3. Блин, алысқа кетіп қалыппыз ғой. Ёп, дегенді мынау. 999 ұстап қала берме. Соны түсінбедім мен. Ай! Алыстан Бимасакиға, прикиньте. Келу оңай емес шығар. Ой, блин, не болып кетті, достар? Телефон что-то лаг етіп тұр. Мынау үйге, мынау тұрған домикқа барайық. Ал достар, міне бара жатырмыз біз уже. Мәссаған, менде бір не желет. Мынаны былай қойып па? Былай қоя салайын, иә. Сковородка. Ал мыналарды алсақ керек болар. Ал мына жердегі заттарды. Оскар. Ойбай, ай, ай, ай. Ей, кіммен атышқан? Қазір көкесін көрсем. Кеттім ал. Сәттілік тілеймін, достар. Қашып бара жатыр ол, ақымақ. Ей, топас, бері кел. Мен сені әлі өлтірем. Не, білмейді деп ойлайсың ба, не? Қайда кетті ол? Ей, топас. Ойбай, мында тұр екен ғой. Мынау осындай писать, білмеймін. Осындай дробовикпен атсақ. 2 оқты. Мә, керіпші. Азақ жүзіне қалды оның. Блин, қашып кете береді тұрсың анау ше. Е, қашпаш болды. Надоел маған ше. О, болды. Ода писать қана екен, сондықтан қашып жүр екен. Блин, біреу атып жатыр. Ана жоқ, маған атып жатқан жоқ. Фух, анау екеуі атып жүр ғой. Мына алайық. Ал, достар. Екеуі бір жаққа атып жатыр, екеуі. Ё-моё, анда 4 адам. Екі, екі деген атып жүр ғой. Әне анау картаны қараңыздар. Қызыл-қызылдар. Маған атып жүрмесе болды ғой. Ал, қайда барсам болады? Мынаны былай қойып қояйық. Ал, не істесек болатынын білмеймін. О, анда чилдар жүр ғой. А, мен атып жатыр. Уазикпен кетіп қалайын, достар. А-а-а! Атпаңдар, атпаңдар, атпаңдар! Менде азақ жүзін, азақ жүзін, азақ жүзін. Қазір мен оны қағып өлтірмеймін ба? Жоқ, қағып өлтірудің қажеті жоқ. Маған бинт керек, бинт. Ой, бинт деппін ғой енді, аптечка. Бинт деп беремін, өйткені пабг ойнаймын мен. Пабгтарда не бинт бар ғой. Блин, ожи, аптечка болса. О, жақсы екен. Жай тұра берсін. Мына рукавиканы мына жерге салып қояйық. Дулан, а, третий дуланы. Мына жерге. Мынаны мына жерге, мынаны мына жерге. Достар, менде аптечка болғаны жақсы болатын еді. Аптечка болса екен деп тілеңіздер. Мен үшін аптечка керек. Блин, аптечка әлі жоқ. Ал, мынаны бай. Тұра берсін ол. Ал. О, глушитель. Ана тұрған үйге барып келейік. Сол жерде аптечка бар шығар. Өзіміз машинамызға мінеміз әрине. Өйткені өзім машинам өзіме ұнайды. Мынау анандай гараж сияқты не ғой. Осы жерге машинасымен кіріп кетеді да. О, броник. Блин, не істемей жүр. Ал, былай істей салайық. Ал, достар, не істеп болатынын әлі түсінбедім мен. Аптечка болса екен. О, аптечка, аптечка, аптечка. Фух. Аптечка табылды, достар. Енді безопасный зонаға кетейік. Жоқ, ештеңе алмай ақ қояйық. Міне. Ой, достар, мен тағы бірдеңе болып қалды. Түсінбедім не болғанын. Ойбай. Е, қумашы. Осындай біртүрлі сондай рекламалар бар. Ой, мен қайдамын? А, мында кетіп қалыппын ғой. Водить. Водить етіп жатырмыз. Кірейік безопасный зонаға. Ал енді кеттік, ал жаңағы мен атқан адамдарды быт-шытын шығарайық. Мен что-то лагать етіп тұр. А, болды, енді ана лагать еткенін қойды. Ей, жігіттер, қайдасыңдар, шығыңдар. Керек болса өлтірем сендерді. Машинамен езіп. Мынау жігіттер қайда кетті? Жаңағы мені атып жатыр еді ғой. Енді қорыққа қашып кеткен жоқ па? Мына жерде уазик тұр. А, ана жерде бір чувак. Ана жерде тұр. Атай қал. Ой, атай шықтым ғой. Ой, бір наун. Ай, блин, достар, мынау что-то лаг еткен мешать жасап тұр. Қайда кетті анау жігіт? Мә, керек саған. Өл. Тупойлар. Мен тағы біреу атып жатты ғой. Қайда кетті атып шыққан? Ойбай! Достар, міне мына жерде тұр екен. Оны өлтіріп тастаймыз. Өлтіріп тастағанымыз дұрыс болады. Блин, қашып кеткенше. Ёпты керек. Анда еще третий портфель был, соны да алып кеттім. Еще мен аз-ақ жедім. Блин, ешкім жоқ енді. Аптечка болса, одан сайын жақсы болатын еді. Блин, не болып кетті? Вот третий броник. Ой, третий портфель, не? Аптечка, аптечка, аптечка. Так, мына алсақ. Аптечкамен қолдан атайық. Ал, достар, міне машинамызға кірейік. Ал, достар, енді не істе? А, анда чил жүрген жоқ па? Адам. Ё-моё, қайтадан шығып кеттім бе? Мен сам фабрикаға ма? Жай, фабрикадан шығып кетейік. Былай-былай шет жақтан. Мынаны былай қолдансақ. Қайда барсақ болар? Анда бір чела адамдар жоқ па? Соны көре салайық. Мәселен, 8 живых. Ал мен қоспағанда 7 живых, ал мен қосқанда 8 живых. Часовая башня дейді. Оған бармай ақ қояйық па, әлде бармай ақ қояйық? Бармай ақ қояйық. Ой, же баскетбол ойнаса болады екен. Ой, ой, ёпты керек, мыналар бар. Мен атқысы келіп тұрған жоқ па, әлде мен қуып жейін. Анда бір ғана человек мен солодан жүрмін ғой. Ал кеттім, ал оның артынан қуа берейік. Ей, қайда кеттің? Топас. Бері кел. Мынау он бір. Не істеп жүр анау? Қазір айналып кететінін білем. Мені өйткені әдейі айналдырып жүр ғой. Көрдіңіздер ме, достар? Айналып жүр әдейі. Басымды айналдырмақшы. Ақырын былай өтіп кетейік. Ей, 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 тасқа соқма. Фух. Ой, мынау бір. Ай, қашып кетті. Ана жерде жүр екен. Ей, соқпа, соқпа, соқпа. Әсі, менің машинам уже бұзылып жатыр. Ей, тоқта. Тоқта. Қазір мен сені аямаймын. Ой, безопасная зона, безопасная зона. Білмей қашады ма? Әлі бұл жақ менің машинасы. Туф, блин, мынау бір. А. Мына жерге былай мініп кетейік. А. Ане, ана жерде человек жүр. Мәйіпсі. Ане, өлтірдім. Уже 3. О, тары кетті не. Мә. Мә. Өлтіріп тастадым, уже 4. Бір ғана адам қалды. Жаңа машинада. Жаңа машинадағы адам қалды. Ештеңе жоқ әлі. Мына жерде еді. Жаңағы адам қайда? Қарай берейін. Солада ойнап жүрдім мен. 2 живых, 4 убито. Қайда кетті анау? Анау жігіт қайда өзі? Ол уже өліп қалған шығар. Әлде ол өз безопасный зонаға келе ме? Жаңағы ол мында болды. Ой. Ойбай. Маған ужас жатыр. О, өлтірдім. Ес, достар, мен оны өлтіріп тастадым. Көрінді, достар. Міне мен. Ал, осылай өлтіріп тастадым мен уже. Ал, достар, сіздерге видео ұнаса лайк басып, каналға подписаться етіңіздер. Және де осы видеоны кім маған Free Fire түсірші деп айтқандарға осы видеоны түсірдім. Ендеше сау болыңдар, достар.